Assalamualaikum. Эфирде шұғыл шақырылым бағдарламасы. Бүгінгі таңға келіп түскен оқыс оқиғалар ретінде таныстыратын мен Нұрлан Сұлтанбек. Шымкентте автобус баланы қағып кетті. Оқиға 7 маусым сағат 9 шамасында Байтұрсынов көшесі мен Тәукехан даңғылының қиылысында орын алған. Куәгерлердің айтуынша жаяу жүргіншілер өткелінен өтіп бара жатқан оқушы үлкен жылдамдықпен келе жатқан екі автобус арасында қысылып қалды. Байтұрсынов жолдан шығып келе жатты, Маргарит үйден өтті. Мына жақтан кіші қолдан бала келіп жатқан. Бала келіп жатқан кезде екі автобус бірдей келіп, бірінші автобустың алдынан өтті де, екінші автобустың артына өтті. Куәгерлер бірден жедел жәрдем шақырған. Оқиға орнына келген дәрігерлер зардап шеккен баланы дереу ауруханаға жеткізді. Қазіргі уақытта жол көлік оқиғасы бойынша анықтау жүргізілуде. Бүгін таңертең Асқаров және Пролетарская көшелерінің қиылысында үш жол көлік оқиғасы орын алды. Жол қиылысында Opel Ascona мен Opel Vectra және Toyota Corolla соқтығысқан. Opel Vectra кері қарай бұрылмақ болып сол жаққа қозғала бергенде Opel Ascona артқы тұсынан келіп соғады. Соққыдан алдында тоқтап тұрған Toyota-ны барып ұрады. Мен осы жолақпен қозғалып келе жатқанмын. Алдымда Toyota жай жылдамдықпен жүріп бара жатқан. Мен оған тез қозғалып кет деп белгі берген едім артындағы көлікті байқап. Екі ортада қалып қайда жүретінді білмей қалдым ғой. Автокөліктерге әртүрлі материалдық залал келтірілген. Оқиға орнына келген жол патрульдік полиция қызметкерлері аэрозолдық бояумен жол көлік оқиғасының орнын белгілеп, жол көлік оқиғасына шолушы келгенге дейін жол жүру бөлігін босатты. Ұялы телефон камерасына түсірілген кезекті жол көлік оқиғасы видеосын редакциямыздың WhatsApp нөміріне тұрақты көрерменнің бірі жіберді. Ұялы телефон камерасына түсірілген видеода мотоциклист аварияға түскенін бейнелеген. Онда Лада 2114 маркалы автокөлік мотоциклист бір-біріне қарама-қарсы қозғалып келе жатқан. Кенеттен жеңіл көлік жүргізушісі бірден рөлін сол жаққа бағай бұрып жібереді. Видео авторының айтуынша оқиға 6 маусым күні сағат 21:00-де Жібек жолы көшесінде орын алған. Мотоцикл жүргізушісі Ладаның былай бірден маневр жасайтын күтпеген, осылайша ол көлікпен соқтығысып бірнеше метрге ұшып кетеді. Абырой болғанда дені аман. Бүгін келіп түскен жаңалықтар легі осы. Егер сіз қандай да бір апатты жағдайдың куәсі болсаңыз, немесе оқыс оқиғаны ұялы телефоныңызға түсіріп алсаңыз, бізбен бөлісіңіз. Сізге қарсы заң бұзылса, құқығыңыз тапталып, зорлық-зомбылық құрбаны болсаңыз, бізбен міндетті түрде байланыссаңыз болады. Төменде көрсетілген байланыс телефондары мен WhatsApp желісі 24 сағат бойы жұмыс жасайды. Осылайша бағдарламаның мобильді репортері болыңыз. Mm-hmm.